Қазақстан-Қытай шекарасы қайта ашылып, екі ел арасындағы сауда-саттық жандана түсті. Естеріңізге сала кетейін, көрші ел шығыс күнтізбесі бойынша жаңа жыл мерекесін атап өткенде шекараны бірнеше күнге жабады. Осы кезде Қорғас халықаралық шекарамаңы ынтымақтастық орталығының жұмысы да тоқтайды. Сауда-саттық және туристік әлеуеті зор Қазақстандағы қазіргі жағдай келесі сюжетте. Өткен жылдың сәуір айынан бері Қорғас ынтымақтастық орталығына 1 миллионнан астам кәсіпкер мен турист кіріп шыққан. Ал бір күнде қазір бұл жерге 4000-ға жуық адам келеді. Кәсіпкерлер сауда-саттық жасаса, қарапайым тұрғындар керек-жарағын алады. Әрбір азамат айына бір рет 31 келі жүк өткізуге құқылы. Айына бір рет келеміз. Қолайлы, дөңгелек аламыз мысалға өзімізге керек заттар керек қой. Арзан, балдарымызға киім. Біз ояқтан Алматыдан қымбат қаламыз негізі. Енді пірмен бұлай түсіндіріп айтқанда 12 мың теңге алған нәрсем бе 6 мың теңге. Орталық ашылғалы инвестиция көлемі 130 миллиард теңге болатын 22 келісім шарт жасалды. Биыл 20 миллиард теңгенің 9 жобасы жүзеге аспақ. Негізінен сауда орталықтары, қонақ үй, ойын-сауық кешендерін салу жоспарланған. Мұнан бөлек халықтың кіріп шығуы және жүктің кедергісі өтуі цифрландырылмақ. Туристы, посетители будут. Туристер онлайн форматта арнайы қосымша арқылы билет сатып ала алатын болады. Ол жерде біз әрбір келушінің жолын бақылай аламыз. Мұнан бөлек жүк қабылдайтын пункттердің санын 20-ға жеткіземіз. Алдағы уақытта бұл жерде өндіріс орындарын да салуға болады. Орталық мемлекетке инвестицияның келуімен, жеке азаматтарға сауда-саттық жасаумен, ал Панфилов ауданының тұрғындарына жаңа жұмыс орындарының ашылуымен тиімді. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.